Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körermender, hürmetli bağırlar. Bugün osu video jazba arkalı sizlerge dini senim, dini ağımdar, däl kazirgi tañda payda bolıp jatkan, bizdin dinimizge ziyan keltiretin kebir sektalar туралы мәлімет беру мақсатында сіздермен жүздесуді ұйғарып отырмын. Бұған себеп жақында әлеуметтік желіде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уәссәламның ең бір жақын достары, ізбасарлары, ұлық сахаба Хазіреті Абу Бәкір Сыддық, Хазіреті Омарды жамандап оларға тіл тигізіп сол хабарламаны жариялаған осындай бір секта дейміз бе, немесе бір ағым, немесе қозғалыс дейміз бе, міне осылардың мәлімдемесін мен сіздерге жеткізгім келеді. Бұлар туралы әлеуметтік желіде көп жазылған екен. Бұлардың видео жазбалары көп таралған. Ислам туралы айтылған ақпараттары бар. Басқа діндер туралы өздерінің дүние танымдарын осы әлеуметтік желіде халыққа жеткізуге олар тырысқан. Нақты айтатын болсақ, бұлар негізі 2014 жылы сол Украинада тіркелген Аллатра халықаралық қоғамдық қозғалыс болып табылады. Қазір енді Ресейде де бұлар кең таралған өз әрекеттерін жасап жатыр. Бұның басшысы орыс жігіті екен. Ал енді соңғы жылдары бұл қозғалысқа кірген біздің қазақстандық азаматтар да қазақ тілінде, орыс тілінде осы ислам жайында түрлі осы біздің сүннеттік бағытқа жалпы тіпті ислам дініне қайшы келетін ақпараттарды айтып осындай бүлікке себеп болып жатқандығы белгілі болды. Сондықтан біз мынау жастарымызды, мұсылман жамағатымызды бір ескерту мақсатында бұлар туралы ақпарат беріп жатырмыз. Бұндай күмәнді азаматтардың сөзіне ермеуге шақырамыз. Бұл жаңа мен айтқан сектаның, ұйымның мақсаты да сол біздің мұсылман жамағатымызға, біздің халқымызға теріс, кертартпа бір идеологияны тықпалап, өздерінің сол сенімдерін дұрыс екендігін дәлелдеп, өздеріне тартқысы келіп жатыр. Міне сондықтан біз абай болайық, мұндай күмәнді, мұндай тұрақсыз, бұндай жалған ұйымның әрқашан біздің елімізге, халқымызға, дінімізге қауіпті екенін еш уақытта ұмытпауымыз керек.